Ассалаумалейкум бауырлар. Қызығы, жалпы араб тілінен, құран тілінен ғылымға қатысты сөздіктер қазақ, тәжік, өзбек, қырғыз, жалпы бірнеше елдің тіліне, араб тілінен, құран тілінен ғылымға қатысты сөздер тек қана сол араб тілінен енген екен. Мысал үшін, мәктеп, мектеп, медресе, мадраса, Абай атамыз баламды медресеге біл деп бердім деді. Китап, кітап, варақ, парақ, қалам, қалам, мұғалім, мұғалім, әлім, ғалым, әйлім, білім, ғұлама, ғұлама, ұстаз, ұстаз, қараңыз, дафтар, дәптер, тек қана ғылымға қатысты сөздер. Ал енді осы сөздерді тәңіршілдер өздері қолданады. Неге сен онда араб тілі болдың ғой, бұл сөздерді қолдансаң? Яғни орнына басқа сөз тауып ал. Ал енді сендерден ғылымға қатысты не қалды? Сұрақ.